жетті, білім берген керекті, қадірлейік ұшырған алтын ұя мектепті, ұмтылдырған білімге, құлшындырған өмірге, ақ пейілді ұстаздар, бас иеміз сіздерге. Жаншы жанған шырақ болшы, білім орда мектебім, ағып жатқан болақ болшы, гүлдене бер мектебім. Жаншы жанған шырақ болшы, білім орда мектебім, ағып жатқан болақ болшы, гүлдене бер мектебім. Мектеп ұстаз жас ұлан, қамқор болған жасымнан, ер жеткен соң табылмас, жас күнімде қасымнан. Өзің ұшқан ұяңды ұмытпастан жүрейік, ұлағатты ұстазды құрмет тұта білейік. Жаншы жанған шырақ болшы, білім орда мектебім, ағып жатқан болақ болшы, гүлдене бер мектебім. Жаншы жанған шырақ болшы, білім орда мектебім, ағып жатқан болақ болшы, гүлдене бер мектебім. Пам-парарурам, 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 пам-парарурам. Жаншы жанған шырақ болшы, білім орда мектебім, ағып жатқан болақ болшы, гүлдене бер мектебім. Жаншы жанған шырақ болшы, білім орда мектебім, ағып жатқан болақ болшы, гүлдене бер мектебім. Пам-парарурам, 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 пам-парарурам. Құрметті қонақтар, аяулы ұстаздар, ата-аналар, мектеп бітіруші түлектер. Бүгінгі күн жас жеткіншек ұрпақтары үшін ұмытылмас сәт. Бүгінгі таңда орта мектеп гимназия оқушыларының білім көкжиегінде көрсеткен жетістіктері көңілге сенім ұялатарлықтай. Дәл осы сәт жаңа білім ошағының мектеп бітіруші түлектері жаңа өмірге қадам басқалы тұр. Олай болса, соңғы қоңырау 2011 салтанатты жиынын ашық деп жариялаймыз. Мектеп, түзел, тік тұр. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туы көтерілсін. Батырлыққа уызынан жарыған, ер түркіні байрағынан таныған, өзі ақын, өзі әнші халыққа жарасады жігер берер ән ұран. Алтын күн аспаны, алтыннан таласы, ерліктің дастаны, еліңе қалашы, ежелден ергеген даңқымыз шықты ғой, намысын бермеген қазағым мықты ғой.
үмітін арқалаған арқаға, жан сәулесін тарататын баршаға, шын пейілмен құрметімізді көрсетіп, түлектерді шақырайық ортаға. Тәжірибелі ұстаздар Сембаева Рая Қонысбайқызы және Үмбетова Бақыт Ерғалиқызы жетекшілік ететін сыныптан 55 оқушы бітіргелі отыр. Бүгінгі таңда мектебіміздің мерейін үстем етіп, ұстаздардың үкілеген үмітін ақтағалы отырған 7 алтын белгісіне үміткер, 5 ерекше аттестат үміткерлері бар. Сонымен қатар 11 жыл бойы алған білімдерін талай білім додаларында сынап, озат шауып бәйге алған дарынды оқушыларымыз да жеткілікті. 11-ші сынып оқушысы Румханов Серік физика пәні бойынша халықаралық олимпиаданың 1-ші орын иегері, дүниежүзі тарихы пәні бойынша халықаралық пәндер олимпиадасының 2-ші орын иегері, 11-ші сынып оқушысы Ақанұлы Айдын Республикалық Кіші ғылым академияның экономика секциясы бойынша 1-ші орын иегері, Әлімжанов Әлібек, Әлімжанов Әділбек облыстық пәндер олимпиадасының жеңімпаздары, ағылшын тілі пәнінен 2-ші орын Қуандық Байдана, география пәнінен 1-ші орын Жарас Исмаил, қазақ тілі пәнінен 2-ші орын иегері Түлендеева Айсұлу, орыс тілі пәнінен 2-ші орын иегері Раисова Әсем, тарих пәнінен 2-ші орын иегері Аманбаев Рауан, биология пәнінен 2-ші орын иегері Өнербекова Мадина, тарих пәнінен 2-ші орын иегері Берекет Оғжан, облыстық дарын ғылыми жоба байқауының 1-ші орын иегері Абдулрахман Гүлдана, қазақ тілі пәнінен 2-ші орын иегері Айдар Мадина, президенттік олимпиаданың биология пәнінен 2-ші орын иегері Шалқарбекова Перизат, мен Қазақстан азаматымын байқауының 3-ші орын иегері Емберді Райымбек, Кіші ғылым академияның математика пәнінен 3-ші орын иегері Бөленхан Арайлым сынды оқушыларымыз елінің үміті мен сенімін ақтар, жаңа заман түлектері ертеңгі күннің көшбасшысы болады деген сенімдеміз. Жақсы ғой бата алған ағалардан, жол көрсеткен ақ ниет даналардан, ақ тілегін білдірсін жас ұрпаққа, шарықтасын, өшпесін саналардан. Сөз кезегі Қапшағай қаласының әкімі Таубаев Наурызбай Асанбайұлына. Құрметті ұстаздар, құрметті мектеп бітіруші түлектер, ұстаздар, ата-аналар, Қапшағай қаласындағы ұлттық мектебінде тәлім-тәрбиенің қайнарынан сусындап өскен бүгінгі жас ұрпақтар, Қазақстан мемлекетінің қарыштап дамуын және озық елдермен иық теңестіріп өмір сүруін қамтамасыз ететін еліміздің ертеңі мен болашағы сендерсіңдер. Елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың 2011 жылға болашақтың іргесін бірге қалаймыз атты жолдауында білім берудің сапасын арттыру және қолжетімдігін кеңейту үшін білім беруге қолдау көрсетудің жаңа құралдарын енгізуі міндеттерін белгілеп берген болатын. Бәсекеге қабілетті елдердің қатарына сап түзеу үшін ең алдымен ата-бабамыздан қалған салт дәстүрімізді, мәдениетімізді сақтай отырып, келешек ұрпақты сол арқылы рухани адамгершілікке тәрбиелеуге міндеттіміз. Бізге жан-жақты, ойлау қабілеті жоғары, әлемдегі оқиғалары бейжай қарамайтын және бірнеше тілді меңгерген жас ұрпақ, сіздер осы қасиеттерді бойларыңа сіңіріп, өмірдің ақ жолына аттанып бара жатырсыздар. Сендердің білім шыңдаудағы игі қадамдарың өмірлеріңізді нұрландыра түсетіні анық. Болашақ өмірге аттанып бара жатқан қадамдарың әр кез жоғары жетістіктерге жетелесін демекпін. Білімнің тереңінен нәр алған түлектер, сендердің алдарыңызда талай-талай асулар мен алатын биіктерің мен шығатын шыңдарың әлі де алда. Сондықтан да үлгілі де ұлағатты, тәртіпті де тәрбиелі, зейінді де зерек, білімі мен танымының мол болып ержетулеріңе және адамгершілік пен отан сүйгіштіктің ізгіліктерді бойларына жинап өсулеріңе шын жүректен тілектеспін. Құрметті ұстаздар, шәкірттерің әрқашан сіздердің берген білімдерің мен еңбектеріңді ақтасын. Сіздерге зор денсаулық, қажымас қайрат, талмас қанат, шығармашылық табыс тілеймін. Жолдарыңыз ақ болсын. Рахмет. Мектепке білім теңіз, толқынында біз жүземіз, желбіреген ақ желкені, ұстазым сенсің ұланымның ертеңі, ұстазым.
санитарлық эпидемиологиялық қадағалау департамент директоры Судыманов Ерғали Жақсыбекұлына беріледі. Құрметті мұғалімдер, құрметті ата-аналар, оқушылар, бүгін мен сіздерді соңғы қоңырау оқу жылының аяқталуыменен Алматы облысының әкімі Аңсар Тұрсынхан Мұсахановтың атынан құттықтағым келіп отыр. Осы бүгінгі бітіріп атқан балаларымыз аман-есен ЕНТ-ні тапсырып, жоғары оқуға түсуіне тілектеспіз. Бүгінгі бітіріп атқан оқушыларымызға айтатынымыз, аман-есен ЕНТ-ларыңызды бітіріп, үміткерлердің барлығы сол алтын медальдарын алып, бәрімізді қуантсын деген тілектеспіз. Енді өздеріңіз білесіздер, мен қатарынан 4-ші жыл болды, осы Қапшағайға келіп, осы соңғы қоңырауға қатысып жүрмін. Осы жердегі бүгінгі түлектеріміз сол кезде 8-ші сыныпта оқитын. Міне бүгін 11-ші сыныпқа келіп жатыр. Мен де ата-анамын. Былтыр ұлым алтын белгі алып, Қазақ ұлттық университетке оқуға түскен. Сондықтан мені сондай қуаныштарға жете берейік. Бүгін мектепті бітіргеннен кейін, ертең институтты да сондай оқу керек, жоғары оқуды. Сондықтан бәріміздің қуанышымыз ортақ болсын. Көп-көп рахмет сіздерге. Аяулы мектебім, өзіңсің өмірдің көктемі. Нәр алып қолымды созамын, арманға көктегі. Мектебім келеміз тағы да, күн сайын өзімді сағына. Сыңғырлап соғады қоңырау, бар бала бағына. Мектебім, аяулы мектебім, бағымда гүлдей боп көктедім. Өзіңсің білімнің болағы, нәр алып келемін. Мектебім, аяулы мектебім, бағымда гүлдей боп көктедім. Өзіңсің білімнің болағы, нәр алып келемін. Келеміз қуанып біз дайым, мектебім сен жайлы жырдайым. Ай қара есігін ашады, қарсы алып күн сайын. Мектебім өзімді сүйемін, білімді санама сүйемін. Аяулы ұстаздар алдында басымды иемін. Мектебім, аяулы мектебім, бағымда гүлдей боп көктедім. Өзіңсің білімнің болағы, нәр алып келемін. Мектебім, аяулы мектебім, бағымда
оқытушысы бола білген білікті басшы, үлгілі ұстаз, Қазақстан Республикасының білім берусінің үздігі мектеп директоры Нұрсұлтанова Сәуле Қайырлықызына Алтын ұя мектеп бітіргелі отырған түлектерге тілек білдіру үшін сөз кезегі беріледі. Құрметті Наурызбай Асанбайұлы және бүгінгі салтанатты жиынның құрметті қонақтары, ұстаздар, ата-аналар, оқушылар, сіздердің барлықтарыңызды бүгінгі соңғы қоңырау салтанатымен құттықтаймын. Білімді ұрпақ елді мұратқа жеткізеді. Білімді ұрпақ саналы болашақтың сапалы кепілі болады демекші. Біздің оқушылардың заман талабына сай, білікті, білімді, тәлімді, тәрбиелі болуына барлық мүмкіндік жағдайды туғыза отырып, мектептің материалдық базасын күннен күнге толықтырып отырған, халыққа қызмет жасап отырған ел ағаларының арқасы десек, бір жағынан кәсіптік деңгейі жоғары білім басшылығының арқасы, екінші жағынан білікті маман, ұстаз кадрлардың арқасы. Жыл өткен сайын оқушылар тарапынан, мұғалімдер тарапынан алған жүлдегерлер орны көбейіп, мектептің қоржынын толтыруда. Осы біз қол жеткен жетістіктер алдағы уақытта да талай шығармашылық табыстарға бастайтын даңғыл жол болады деп айталамын. Құрметті мектеп бітіруші түлектер, сіздердің мектеп бітіріп отырған уақыттарыңыз өте маңызды тарихи оқиғамен тұспа-тұс болып тұр. Өйткені тәуелсіз Қазақстанның 20 жылдығымен келіп отырған сіздердің алдарыңызда үлкен жауапкершілік, үлкен міндет деп тұр деймін. Ең бірінші, алда тұрған ұлттық бірыңғай тестілеуді ойдағыдай тапсырып, жоғары оқу орнына түсіп, қалаған мамандықтың иесі болып, ертең оны ел үшін қызмет жасайтын өз елінің адал азаматтары болады деп сенім артамын. Қадамдарыңыз сәтті болсын. Қоштасар сәтінде
сыңғырлап барады ең соңғы қоңырау. Сөз кезегі 11 сынып оқушысы алтын белгісіне үміткер Қуандықова Айданаға беріледі. Аяулы ұстаздар, ата-аналар, қымбатты мектеп бітіруші түлектер. Біз бүгін Алтын Орда білім шаңырағымыздан арманымызға қанат байлап, болашаққа қадам басқалы тұрмыз. Елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жастарға үлкен үміт артып, бәсекеге қабілетті мемлекет болуымыздың бірден-бір кепілі білімді жастар екенін атап көрсетті. Елбасымыздың Қазақстанның болашағы жастар үшін жасаған жарқын істерін ризашылықпен қабылдаймыз. Ал біз алған білімімізді егеменді еліміздің болашағының гүлденуі үшін жұмсаймыз. Құрметті Наурызбай Асанбайұлы, ел тарихын, халық даналығын қастерлеуде өзіңіз басшылық жасап жүрген игілікті істеріңіз үлкен өнеге. Әрдайым біздерге ағалық қамқорлықпен қарап, әрбір бастамамызға қолдау көрсетіп келесіз. Ал біз үлгілі тәртібімізбен, озат оқуымызбен, өз мүддемізден ел мүддесін жоғары қоятын елжанды азаматтар болуға ұмтыламыз. Білім нұрымен нұрландырған ұлағатты ұстаздарымыз біздерді үлгілі оқушы, дарынды жас, талапты азамат болып өсуге баулыды. Қырандай баптап, биікке шырғалы отырған ардақты ұстаздарға барлық мектеп бітіруші түлектер атынан аялы алақандарыңыз, жылы жүректеріңіз бен үлкен еңбектеріңіз үшін зор алғысымды айтамын. Барлық мектеп бітіруші түлектер атынан тәуелсіз Қазақстанның туын биік ұстаймыз. Өз білімімізді егеменді еліміздің болашағы үшін жұмсаймыз. Қазақстанның бәсекеге барынша қабілетті елу елдің қатарына қосылуына лайықты үлес қосамыз деп сөз беремін. Сәт сапар жас түлектер. Арманыма ұқсатқанмын, бір күнгі көңіліме қыстатқанмын. Есімде әліппені жаттатқызып, ең алғаш қолға қалам ұстатқанмын. Ұстазым менің ұстазым, өзіңнен өткен қыс жазым, қалдырған ізің мәңгілік, жанымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің ұстазым. Зердемді сен ашпасам не дер едім, өмірде сыбағасыз кетер едім. Ғажайып дүниенің сырын жайып, қиялға қызықтырып жетеледім. Ұстазым менің ұстазым, өзіңнен өткен қыс жазым, қалдырған ізің мәңгілік, жанымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің ұстазым. Өзіңмен өмірге азық ала бердім, ұшырып мен алысқа қала бердім. Ойымнан отын кетті, ұшқын атқан келеді жана бергім.
бергін. Ұстазым менің ұстазым, өзіңнен өткен қыс жазым, қалдырған ізің мәңгілік, жанымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің ұстазым, ұстазым менің ұстазым, өзіңнен өткен қыс жазым, қалдырған ізің мәңгілік, жанымда тұрар жаңғырып. Ұстазым менің ұстазым, Ұстазым менің ұстазым. Сөз кезегі атана Каримкулова Рысжанға беріледі. Құрметті Наурызбай Асанбайұлы, Ерғали Жақсыбекұлы, қымбатты қонақтар, аяулы ұстаздар және бүгінгі мектеп түлектер. Мен сіздерді ата-аналар атынан бүгінгі соңғы қоңырау мерекесімен құттықтаймын. Қадірлі ұстаздар, біздің балаларымыздың сапалы білім алып, жақсы азамат болып өсуіне көп еңбек еттіңіздер. Сіздердің сол өлшеусіз еңбектеріңіз үшін ата-аналар атынан зор алғыс айтамын. Оқушыларыңыз бойына дарытқан білімдері мен сіздердің мақтаныштарыңыз болсын. Шәкірттеріңіздің алғысына бөленіп жүре беріңіздер. Құрметті түлектер, өмір жолына қанаттарыңыз талмай, тек биіктен көрініп, сіздерге сәтті сапар, ақ жол тілеймін. Білімді ұрпақ еліміздің тірегі, жеткіншектің лүпілдейді жүрегі, шәкірттері оза шауып қалған, жақсыларға жақсы тілек ереді. Құрметті қонақтар, ұстаздар және ата-аналар, биылғы мектеп гимназиясында қатарынан біліммен оза шапқан, дарынымен дараланған оқу озаттарын марапаттау рәсімін бастаймыз. 2010-2011 оқу жылында өте жақсыға оқыған үшін төмендегі оқушылар мақтау қағазымен марапатталсын. Бірінші А сыныбы Абдраимова Аяжан, Байділда Мөлдір, Бегімжанова Аяжан, Жайназарова Камила, Нұрсанов Азамат, Нариман Жансая, Султан Масих, Мейрамбек Жібек, Жанат Әсем, Бектұрсынова Қарақат, Қажы Ахмет Азамат. Бірінші Ә сыныбы 10-шы Ә сыныбы Қадырберген Шыңғыс, Несіпбек Нұрила, Нұргелді Әсел. 10-шы А сыныбы Ерехан Айша, Ербосынов Айбек, Ержан Үмбет, Мұхаева Сымбат, Настай Айдана, Шадияров Аян, Тәжібай Ақбота, Мұсахан Аяулым, Тұрсанғазиева Асылгүл, Ғабдулла Бижан. Дарындылар елдігімнің айғағы, дарындылар қаламыздың айбары, марқайтады намысы бар қазақты, дарындының қанатын кең жайғана. Алдарыңызда 2010-2011 оқу жылын үздік оқыған оқушылар, жарайсыңдар. Мектебіміздің мәртебесін әрқашан биікке көтере берген. Арман жолы ашылады, түлектерге бақыт гүлі шашылады. Қимастықпен осы жылдың алтын кілтін ізін басар сыныпқа тапсырады. Құрметті ұстаздар мен оқушылар, биылғы алтын белгісіне үміткер оқушыларымызға өткен оқу жылында мектебіміздің ұстаздардың үмітін ақтап, алтын белгісінің иегерлері атанып, қазіргі таңда еліміздің алдыңғы қатарлы жоғарғы оқу орындарының түлектері атанған мектебіміздің 2009-2013 жылғы алтын белгі иегерлерін, дарынды шәкірттерімізді білімнің алтын кілтін табыс етуге рұқсат етіңіздер.
жерден ақтадым, әр күнім бүгін мақтаныш. Білімді құйып санаңа, шәкірт болдыңдар білікті, орынымызды басар деп, тапсырамыз алтын кілтті. Ақ үмітті ақтадық кеше біздер, білім қуған әрқашан көкке өрлер. Шын пейілмен сіздерге ұсынамыз, сөндірмеңдер біз жаққан отты сіздер. Біз барлық үміттерді ақтауға, ұлт намысын сатпауға, ел тұғырын биік ұстауға, мектебіміздің мәртебесін көтеруге ант етеміз. Ашылып өмір бағалдан, қиялдың құсын ерттеп ап, бұл күнге арман саналған, жетеріміз бізде ертең ақ. Мадина, міне мектеп табалдырығын аттадық, енді жақсы оқып, үлгілі оқушы боламыз. Иә, мынадай үлкен мектепте білім алып, мектебіміздің, ұстаздарымыздың үмітін ақтауға тырысамыз. Әрине, дұрыс айтасың, Мадина. Олай болса, анау тұрған ұстазымызға бірге барып, гүл шоқтарын ұсынсақ қайтеді? Барсақ барайық, ұстаз жүрегі әрқашан шәкірттерге жылу сыйлайды. Сәлеметсіңдер ме бүлдіршіндер? Енді осы мектепте 11 жыл оқып, тәлімді тәрбие, жан-жақты білім алып, 11 жылдан соң мектеп бітіріп, үлкен өмірге қанат қағасыңдар. Еліміздің өнегелі азаматы боласыңдар. Мадина, кеше ғана бірінші сыныпқа қабылданып, алғаш ұстазымызға гүл сыйлаған едік. Міне, 11 жылда әп-сәтте өте шықты. Дұрыс айтасың, Райымбек. Шынымен де, кеше ғана бірінші сыныпта оқитын сияқты едік. Қазір міне, 11 жылымыз артта қалып, алтын ұя мектебімізді қимас сәтте келді. 11 жыл бойы алған білімімізді енді өз болашағымызға, керегімізге жаратамыз. Міне, 11 жыл бойы екеуміз де мектепті үздік оқыдық. Осы 11 жыл бойы білім нәрімен сусындатқан ұстаздарымызға, 11 жыл бойы бірге күліп, бірге ойнаған сыныптастарымызға айтар алғысымыз шексіз. Олай болса, мына гүл шоқтарын өз анамыздай бола білген, жан жылуын сыйлаған аяулы ұстазымызға табыстайық. Кеше ғана тұлымдарың желбіреген бүлдіршін едіңдер. 11 жыл деген қас қағым сәт секілді зулап өте шықты. Бүгін міне, үлкен өмірге қадам басқалы тұрған қимас түлектерге айналдыңдар. Болашақта тәуелсіз елдің тірегі болар, айбынды азамат болыңдар. Шарықтасын соңғы қоңырау сыңғыры, жайқасын даламыздың қыргүлі, қосылсын түлектердің әнжірі, өсе берсін еліміздің ұл қызы. Күнді әр сұрақ жетекте, жолдарға салады әр тарау, құлақтан мәңгіге қалар тек, күмістей сыңғырлап қоңырау. Бәр есімде мектепке алғаш барған күн, күлімдеп бір нұр жүзіміз жанған күн, сыңғыр қағып қуанышпен қоңырау, есте қалар мәңгілікке күн мынау. Алдымызда сан тарау жолдары тұр, бәрі ертеңгі азамат болғалы тұр.
үлкен өмір есігін ашпақ біздер, жақсылықпен сүрейік ұзақ өмір. Ақытың ақ желкенді көгершін бұл, жақытың жарқырап тұр нұр төге бір. Арманымыз орындалса көкке жетіп, бақытың алдыңдағы үлкен өмір. Талмасын қанат, сөнбесін үміт, армандар алға жалғансын. Қимастықпен шығарып салдық бүгін, түлектердің жалғап үлкен өмірін. Қоштасады ұшқан ұяң мектебің, маңдайыңнан сүйіп өтер көктемің. Сәт сапар деп қол бұлғаймыз бәріміз, тілейміз біз армандарға жеткенін.
тынысымен тіршілігі ғаламат, балашақтан болашаққа ұмтылған, түлеп ұшар талай азамат. Құрметті қонақтар, аяулы ұстаздар, ата-аналар, мектеп бітіруші түлектер, әр жыл сайын тек қана білімді де тәрбиелі ұрпақ көбейсін деген ниетпен бүгінгі соңғы қоңырау 2011 салтанатты жиынымызды аяқтай келе, бітіруші түлектердің сабағына шақырамыз барлығыңызды.